Өзен де жоқ сыймаған арнасына, жылға да жоқ даламен жалғасуға, таста тоңған жаңбырдың тамшысындай қалай біткен мына гүл тау басына. Мөлдірейді, қарайды қарғашынға, жалғыздықтан жамандық бар ма сірә. Қанша ғасыр өтті екен, қанша заман, қанша ұрпақ кетті екен қаншамада. Қанша шырша өсті екен, құлады екен, жетім көлге қараудан шаршамаған. Жетім көлден су ішкен қанша марал, қанша киік қалды екен сай-салада. Қанатынан үзіліп ән замалы, қанша аққу кетті екен аңсаған ән. Ортаймаған жетім көл толмағанда, болған өмір ұқсайды болмағанға. Сызат та жоқ бетінде, сызық та жоқ, айдынына аққудың қонбаған ба. Қызғыштары қиқулап қорғағанда, сорлағанға ұқсайды сорлағанға. Жүрек айдынын қорлағанда, көк құтандар қанатын қомдағанда, беу дүние-ай, аққулар оралғанда, айдын көлдің иесі жол алғанда. Жетісіп бір жетім көл қалушы еді-ау, тынушы еді-ау теңселген қар орманда. Таянғанда аққулар қонар маңға, басушы еді-ау байызын бар арманда. Қанатынан аққудың балапандап, ән ұшатын сымпылдап таң атарда, сүйін жібер дегендей бір толықсып, сыбырлайтын жетім көл алатауға. Тына қалып бұлбұл да жағаталда, қарайтұғын айдынға ақ отауға. Таң мен күннің арасы таянғанда, таудың басы алаумен боялғанда. Тірілетін таудағы бар тіршілік қанатынан аққудың оянған ба. Көмейінде тәтті үн бұлай қалып, жағаталда жас бұлбұл тұр ойланып. Жетті аққулар түгендеп жетім көлін, жағалауда ұшып жүр шыр айналып. Бірден көлге қонбайды құлай барып. Сондай тұғын, аққулар сондай тұғын, асық-ыстық олар да болмай тұғын. Қомағай көк құтандар секілденіп, жалт беріп, жағаға кеп қонбай тұғын. Сондай тұғын, аққулар сондай тұғын, ақ мүсін айдынға кеп орнай тұғын. Ақ мүсін айдынға кеп орнағанда, әлдилеп ақ төсінде бермей тыным. Ақ айдын ақ мүсінін тербей тұғын. Бұл көлге мылтық алған саятшы емес, тірі жан аяқ басып келмей тұғын. Аққулар аман есен қайтқанынша, суына жетім көлдің жүлдей тұғын. Суымен сырқаттарын емдей тұғын. Ұрпақтан ұрпақ алып жалықпастан, сондай бар дәстүр барды қалыптасқан. Заманнан заман өткен жаңарған жұрт, аққуын айдын көлдің алыптастан, дәстүрін аттамаған анық басқан. Сондай бар дәстүрді барды жарық шашқан, бір ұрпаққа алып қашқан. Қайсы бір қиын қыстау ай күндерде, шойрылтып түссе дағы қайым белге. Алаңсыз аққуымды атпасын деп, жатқа да дастарқанын жайдым түрге. Аққулар ұйықтағанда айдын көлде, орамалды аққулар осы маңға. Жылдар өтті, байғұстар шошыған ба, жетім көл жетімсіреп қала берді. Арман-ай, аққуымен қосылар ма? Бала жатыр төсекте албыраған, әке жатыр еденде қалжыраған. Түн күзетіп ана отыр қос жанары, жарасыздан шаршаған жаудыраған. Түні мынау тамыздың маужыраған, тауың анау шымылдық салбыраған. Биік барып жаралған жері бетінен, сол байырғы жетім көл келбетімен. Айдынында аққулар ұйықтап жатыр, сайдан соққан самалмен тербетілген. Жер бетінде тыныштық, көл бетінде қауышыпты қара орман көлдетінде. Бала жатыр төсекте күйіп жанып, баласының ана отыр күйін бағып. Қайдағы бір қатыгез сұрқай ойлар, миын қарып барады, миын қарып. Сарқытындай өлімнің қалған қарға, екеуі болса дүние-ай арман бар ма? Ара кітік назарын аударады, төрт бүктеліп еденде қалған жарға.
қауіптеніп түндерде таңдарға да, үн шығармай үш құса зарлаудана, мана күндіз дәуіп шал не деп кетті, әлде өтірік, әлде шын демеп кетті. Аққу менен баланы аластаңдар, деді дағы, жайымен жөнеп кетті. Тұрсаңшы, таяу қалды таң атуға, неткен жансың санасы жаратылған, манағы дәуіп шалдың айтқан сөзі ұмытылып кетті ме санатыңнан. Айналайын аққудың қанатынан, қайтеміз ол да адамға бола туған, жетім көлге барып қайт таң жамылып, таң атқанша қалайда тауға іліп, біреулердің көзіне түсіп қалып, дүрліктірме жұртыңды салма бүлік, кім білсін, мүмкін бәрі жалған үміт. Апырай, қалай барам, атармын аққу құсты қалай ғана, айдынның аққулары ұйықтағанда, өрген мал өскен шырша байлаған, барлығы қасиетке қарайлаған. Оқ атам, қасиетке қалай ғана, бармаймын, баралмаймын, қалай барам, адуынды жан екен алған жары, жалғыз ұлдан артық па жалған бәрі, балам өлсе бақыттың керегіне, топан су басып кетсін қалғандарын. Берсен сұрап, несіне армандадың, құрысын онсыз сенің жанған бағың, мылтықта кел, атты ертте, жалған бәрі. Оятып дүниені дел-сал қылып, тамыздың таңы датты тамсандырып, сай-сайдан бошалаған бозалатаң, таудағы тіршілікке ән салдырып, еміндіріп еріксіз қар салдырып, бұлбұлға дүниеге жар салдырып, тамыздың таңы датты тамсандырып, қасқатаң бұлбұлыны көл бетінде, аққулар ұйықтап жатыр тербетіле. Бас бағып жағады отыр жалғыз ана, таңданып, тәкаппар қос келбетіне. Тығып ап тұмсықтарын мамығына, айдын төсек аспанды жамылуда, арша шырша жартастар жағадағы, соғынып бәрі көлге табынуда, ала сүріп қан ойнап тамырында, ана жүректі пыршып қабынуда, не қыларын біле алмай жабығуда, асқар белден күн нұры шашырады, шашырап ол да көлге бас ұрады. Құс аппақ, айдын аппақ, нұрда аппақ, аппақ нұрға қосылады. Көл көкке, көк көлге кеп асылады, ұйқысы аққулардың ашылады, сұлулыққа соқтанып қашып әлі, ана жүрек солқ етіп басылады. Қызғанып, қызғыш байғұс жыр айналды, абыржып ана көңіл мың ойланды. Ғазиздің көзін демес көңілінде, айдын көл астан кестең лайланады. Дәстүр ырым жайымен құдай қалды, жалғыз ұлдан басқасы былай қалды. Айдынының аққуының орнында, көгергендей көзі түніп құмайларды. Аққулар, аққу мойын сүмбе қанат, алаңсыз тарануда күнге қарап, айдынның еркелері білмей тұрмын, етермін тағдырыңды кімге аманат. Жаны сұлу, ақ еркем ары сұлу, бір мамығы майысса ауырсынып, тарақ етіп нұмсанған тарайды кеп қосыр санып, құм тұрса да бір түйір ауырсынып, жаны сұлу, ақ еркем ары сұлу, ақ қанатын сабалап асыр салып, бірде суға сүңгейді басын малып, ойнасынша ойнасын ерке құстар, тыныштығын олардың қашырмалық. Мерген отыр жағада, ей ақша бұл, жаулығыңмен оларды жасыр барып, бас бағады шыршаның қалқасынан, қаруынан қолында қан сасыған. Аққулар тарануда, сусып түсіп су моншақ арқасынан, қарайды ана шыршаның қалқасынан. Сірә сорлы, жоқ шығар менен өткен, құлынымның қасынан неге кеткем, ошақ қасы отбасы көрмеппін ғой. Дүние-ау, сен осындай керемет пең, ана отыр, озбыр ойлар қаламауда әлдекім табалауда. Аққулар ақ айдынды қалдырды да, тартты кеп ана отырған жағалауға. Шошымай шолжаң өскен батырлардың, ана отырған шыршаға жақындады. Көзі тұнған бейбағы топ аққуға, білмей қалды мылтықтың атылғанын. Көздің алды көк түтін ақыл жарым, білмей отыр жаңағы тыныштықтың сүт ұйған дегешін сапырғанын. Ию-қию көл маңы астан кессең, жер айналып тау құлап аспан көшкен, жаңғырылып жар салып жартастар тұр, жетім көлдің
қайғысын бастан кешкен, көріп біліп таныпты тастар дестен. Алып аспан астына сыя алмай бір, айдын көлін аққулар қия алмай жүр. Мөлдіреген жетім көл көкке қарап, мөлтілдеген көз жасын тыя алмай тұр. Айдын көлін аққулар қия алмай жүр. Сан айналып соңқылдап ұшты дағы, сапар жолға мезгілсіз түсті дағы. Бетін түзеп батысқа бағыт алып, қарғыс атқан мекеннен күсті бәрі. Тау жаңғыртып, тамаша құстың әні, қош айтысып көлменен ұшты бәрі. Көл бетінде көлбеңдеп жарал аққу, ұша алмайды, ұшпақ боп күш қылады. Сыңар қанат сынық құс байлауда тұр, тағы да бір айдында жайрап жатыр. Қан аралас қалқыған мамығымен жетім көлдің толқыны ойнап жатыр. Қасиетке оқ атып жойған пақыр, қалай алып кетерін біле алмастан, сүле сопа жағада ойлауда тұр. Жетім көлден сән кетті мына тұнған, аққу кетті ән кетті қанатында, асқар-асқар таулардан асып әрі. Шың құздардың үн қалды қабатында, аққу әні естілмей қалатын ба, Алатаудан үзілтіп Қаратауға, жаңғырылтып жартастар таратуда.